Алматыда әлеуметтік жағдайы төмен балаларға тегін оқытатын We Art шығармашылық орталығы ашылды. Бұл ата-анасының қамқорлығынсыз қалған немесе көп балалы отбасында өскен жастардың білім алуына арналған алаң. Сондай-ақ мұнда балалар үйі түлектерінің де белгілі бір мамандық иесі атануына мүмкіндік бар. Нархоз университетінің ғимаратында бой көтерген ерекше орталық Болат Өтемұратов қорының қолдауымен құрылған. Қаржылық қиындықтарға тап болған жастарға жігер беретін жобаға қор тарапынан 21 миллион теңге бөлінген. Орталықта кәсіби мамандар болашақ бағдарламасының түлектері сабақ береді. Әзірге 40 бала оқуға кірісті. Олар 3 айлық курстан кейін далада қалмай жұмысқа орналасады дейді мамандар. Тіпті бірнеше ірі компания басшылығымен келісім шартта жасалған. Бұл жерде 3 ай бойы балаларға оқу беріледі әртүрлі мамандықтан. Ең бастысы қазіргі біздің нарық заманында ең керекті деген мамандықтарды таңдап, соларды осы біздің балаларға оқытуға тырысамыз. 3 айдың ішінде балалармен бірге психологтар жұмыс істейді. Балаларды сөйлеуге үйретеміз, өздерін жақсы ортада нақты мықты ұстай білетіндей үйретеміз. Оған міне бізде ораторский курс болады, актерлық шеберханасы болады.